Бүгін Ақордада елбасы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы Ержан Маяммеровті қабылдады. Кездесу барысында еліміздің рухани өміріндегі өзекті мәселелер талқыланды. Мемлекет басшысы Қазақстанда діни ахуалдың тұрақты екенін айтып, түрлі конфессия өкілдері татулық пен келісім жағдайында өмір сүріп жатқанын атап өтті. Бас мүфти өз кезегінде президентке Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының қазіргі жұмысы жөнінде баяндады. Кездесу соңында Нұрсұлтан Назарбаев еліміздің барша мұсылман қауымын алда келе жатқан ораза айт мейрамымен құттықтады. Діндер жөнінде заң қабылданды, бір жүйеге келді барлығы. Мұсылмандық Қазақстанның басқармасы барлығын бір жүйеге келтіріп жөндеп жатырсыңдар. Діни білім беру жүйесі қалыптасты елімізде. Сондықтан мына қазіргі жағдайда діни басқарманың істейтін жұмысы да аз емес. Дінді жамылып неше түрлі жолға түсетін адамдар бар, соларға қарау керек. Жалпы ахуал, діни ахуал дұрыс елімізде. Қазіргі енді негізгі мақсатымыз Қазақстанда мешіт деген баршылық барлық жерлерде ашылып жатыр, аудандарда, ауылдарда да барлық жерлерде. Соларға сауатты имамдар керек. 2014 жылы дін мен дәстүрі жылы болып жарияланған айттым. Биылғы ораза айы қазақы дәстүрде өтеді жайында айтылды. Және биыл жастарымызды имандылыққа, ибалыққа тәрбиелеу жайында насихатын айтты елбасы. Жалпы өңірдегі діни ахуал жайында сұрады. Бүгінгі таңдағы Қазақстандағы діни ахуал жайында баяндап, толықтай баяндап бердім.